Сәлеметсіздер ме балалар? Біз математика сабағын бастаймыз. Математика 4-ші сынып 2-ші тоқсан бөлім көбейту және бөлу пәнаралық байланыс мәдени мұра 58-ші сабақ. Тақырыбы 3 таңбалы санға бөлу алгоритмі. Әзірлеуші Мұхамеджанова Зәуреш Айтымхановна. Сабақтың мақсаты нөлге тең 3 таңбалы санға бөлу алгоритмін қолдану. 10 кішкентай қоян, олар дәптер алуға асығады. Мұнда біз 500 дана сатып алдық. Достар мен қыздарға арналған. Бірақ не істеу керектігін білмейміз. Олар дәптерлермен қалай бөлісуі керек? Қояндарға көмектесіңіз. Дәптерлеріңізбен бөлісіңіз. Сіз бүгін не істеймізді болжадыңыз ба? Дұрыс. Біз көп таңбалы сандарды бөлеміз. Біз алдымызға қандай мақсат қойдық? Бөлшектегі нөлге тең 3 таңбалы санға бөлу алгоритмін қолданамыз. Қояндарға дәптерлермен бөлісуге көмектесейік. Бізге 500-ның бөлу 10. Алғашқы қадамда не істеуіміз керек? Дұрыс, нөлдерден бас тартыңыз. Екінші қадам 50-ді бөлеміз 1-ге. Үшінші қадам жауабын жазып алыңыз. Бұл 50 бөлу 1 тең болады 50-ге. Қандай ереже есіңізде қалды? Кез келген санды 1-ге бөлгенде бөлінген сан шығады. Жарайсың. Қорытынды. Кез келген санды 1-ге бөлгенде біз бөлетін санды аламыз. Енді біз сіздермен 439.270-ті 545-ге баған түрінде бөлеміз. Ол үшін біз толымсыз бөлшекті тауып алуымыз керек. Енді біз 439.270-ті 545-ге бөлеміз. Ол үшін біз толымсыз бөлікті табамыз. Ол бізде 4392. 4392-ні бөлеміз 545-ке. Біз 8 санынан береміз. 8-ді 5-ке көбейтеміз 40. 0 жазылады, 4-ті ойда. 8-ді 4-ке көбейтеміз 32. Ойдағы 4-ті қосамыз 36. 36-ның 6-сы жазылып, 3-і ойда. 8-ді 5-ке көбейтіп 40. Ойдағы 3-ті қосқанда 43. Сонда бізде шықты 4360. Енді 4392-ден азайтамыз 4360-ті. Тең шығады 32-ге. 32 саны жетпейді. Сондықтан біз 7 санын түсірсек 327 545-тен кіші. Тағы біз жанына 0 сан түсеміз. 4392-ден аламыз 4360-ты. Сонда мәні тең болады 327-ге. 327-ні енді біз 545-ке бөлуіміз керек. Ол саны 545-ке бөлінбейді. Екі сан қатар түскенде бөліндіге 0 саны жазылады. Енді 3270-ті біз бөлеміз 545-ке.
Ол үшін біз 6 санынан аламыз. 6 санын 5-ке көбейткенде болады 30. 30-дың нөлі жазылады, 3-і ойда. 6-ны 4-ке көбейткенде 24. Ойдағы 3-пен 27. 2-сі ойда, 7-сі жазылады. 6-ны 5-ке көбейткенде 30. Ойдағы 2-мен 32. 3270 азайту 3270 тең болады 0-ге. Оқу салымшысы қаражатының өз бетінше пайдалана отырып, бөлу алгоритмімен келесі өрнектердің мәндерін табу керек. 643.284-ті бөлемін 321-ге. Енді біз толымсыз бөлшекті табамыз. Бұл жерде 643-ті 321-ге бөлгенде біз 2-ден береміз. 2-ні 1-ге көбейткенде 2, 2-ні 3-ке көбейткенде 2-ні 2-ге көбейткенде 4, 2-ні 3-ке көбейткенде 6. Сонда 643-тен азайтамыз 642-ні. 1 қалады. 1 бізге жетпейді. Сондықтан 2-ні түсіреміз. Ол 12 тағы жетпейді. 8-ді түсіреміз. Бұл да жетпейді. Сондықтан 4-ті. Бұл жердегі 1-ден 3 санды түсіреміз. 284. 3 сан қатар түскендіктен бөлімдіге 2-0 жазылады. Енді 1284-ті біз бөлеміз 321-ге. Онда біз 4 санынан береміз. 4-ті 1-ге көбейтеміз 4. 4-ті 2-ге көбейтеміз 8. 4 3-ге көбейтеміз 12. 1284-тен азайтамыз. 1284-ті 0. 643.284-ті 321-ге бөлгенде мәні 2004-ге тең. Келесі 547.300-ді бөлеміз 421-ге. Толымсыз бөлшек ол 547. 547-ні 421-ге бөлу үшін біз 1 санынан береміз. 1 санын көбейткенде сол санның өзі шығады. Сонда біз 1-ді 421-ге көбейткенде 421-дің өзі шықты. Енді біз бұл жерде аламыз. Біз 7-ден 1-ді алғанда 6 болады. 4-тен 2-ні алғанда 2 болады. 5-тен 4-ті алғанда 1 болады. 126 жетпейді, сондықтан 3 санын жанына түсіреміз. Енді біз келесіде 1263-ті бөлеміз 421-ге. Ол үшін біз 3-тен береміз. 3-ті 1-ге көбейтеміз 3, 3-ті 2-ге көбейтеміз 6, 3-ті 4-ге көбейтеміз 12. 1263-тен азайтамыз 1263-ті 0 болады. Бізде енді бөліндіде 2-0 қалды. Соны біз бөліндінің мәнінің астына жазамыз. Сонда 547.300-ді 421-ге бөлгенде мәні тең болады 1300-ге. 826.826-ны бөлеміз 826-ға. Біз толымсыз бөлшек бұл жерде 826. 826-ны 826-ға бөлгенде 1 саннан береміз. Сол санның өзі шығады. Ол бізде 826. Енді бізде балалар қатарынан 3 сан түскенде біз бөліндінің мәніне 2-0-ді 1-ден жазамыз. Енді 826-ны 826-ға бөлгенде тағы біз 1-ден береміз. 826.826-ны 826-ға бөлгенде бөліндінің мәні тең болады 1001-ге. Сіз бұл тапсырманы жеңе алдыңыз. Енді есепті шешу керек. Қалпына келтірушілер 12 күн бойы 4 сағат жұмыс істеді. Барлық жұмысты аяқтауға 73 сағат қажет. Тағы қанша сағат жұмыс керек? Сіз қалпына келтіруші деген кім екенін білесіз бе? Бұл орыс тілінде реставратор деп аталады. Бұл сөздің мағынасы, бұл өнер объектілерін сақтау және қалпына келтіру бойынша маман. Қалпына келтірушілер 12 күн бойы 4 сағат жұмыс істеді. Барлық жұмысты орындау үшін 73 сағат қажет. Қалпына келтіруші қанша сағат жұмыс істеді? Қысқаша жазу үшін қандай сөздерді аласың? Дұрыс, барлығы жұмыс істеді, қалды. Қалпына келтірушілер жұмыстың қанша уақыт орындау керек? Барлығы 73 сағат, олар қанша уақыт жұмыс істеді?
12 күнде 4 сағат. Мәселе қандай? Қанша сағаттың жұмыс істегені дұрыс? Оған бірден жауап бере аласыз ба? Жоқ. Алдымен не табу керек? Олар қанша сағат жұмыс істеді? Олар 12-ні 4-ке көбейтеміз, тең сонда 48 сағат жұмыс істеді. Бұны біз көбейту әрекетін белгісін таптық. Дұрыс. Қалған уақыт қалай табуға болады? Енді дұрыс. 73-тен 48-ді алып тастау керек. Сонда мәні тең болды 25 сағат. Жауап: жұмысқа 25 сағат қалды. Жауабыңызды жазуды ұмытпаңыз. Көбейту және бөлу алгоритмін 3 таңбалығы санға бекіту үшін үйге тапсырма оқулықтағы 68-ші беттегі 11-ші тапсырманы орындап келесіздер. Менің ойымша бүгінгі сабақ сізге пайдалы болды және сіз өз жұмысыңызға риза болдыңыз. Өзіңізді Даноға арналған гүлдің көмегімен бағалаңыз. Бүгінгі сабақ аяқталды. Назарларыңызға рахмет.